Бұл америкалық косметика өнімінің жарнамасы. Бейнероликті таспалаған отандық белгілі клипмейкер Азамат Дулатов. Жаңа жобаға шетелдік мамандардан шақырту алған Әсел Қалағанова үшін бұл тың тәжірибе болды. Оның модельдік бизнеске қадам басқанына 5 жыл. Бүгінгі дейін бірқатар жобаларға түсіп үлгерген. Альбинос қыздың ерекше келбетімен таланты танымал болуына ықпал етті. Барлығы модельдік школдан бастады. Мені сұраққа мамам жазды. Осы мектептен бастап маған модельдік сала ұнап бастады. Бұған дейінде мен әртүрлі клиптерге түсіп, фотосессияға түсіп жүрдім. Адамдар менің қасыма келіп, суретке түсіп, маған жылы сөздер айтқан маған өте ұнайды. Альбино жеткіншектің жетістікке жетуіне жол ашқан Айжан Сесеналиева. Бойжеткен модель агенттігін басқарады. Жыл басында апалы сіңілі қыздармен келісім шартқа отырған. Олардың фотосуретін әлеуметтік желілерде жариялап, іскерлік ұсыныстар қабылдай бастапты. Айтуынша әселге түсіп жатқан ұсыныс көп. Енді шыны керек, енді барлық модельдердің ішінде Әсел бізге ерекше сұранысқа ие, өйткені оның ерекше келбеті бар дегендей, сол себепті оған ұсыныс көп түседі. Әсел жұмысты өте жақсы жасайды, айтқанда екі етпейді, камераны жақсы сезеді, яғни өзін жақсы көрсете алады жұмыстарда. Әселдің өзінен 13 жас кіші сіңілісі де альбинос. Бұл ерекшелік ата-анасының арғы тегінде болған екен. Ал бір отбасында екі бірде альбиностың дүниеге келуі бұл өте сирек кездесетін құбылыс. Апалы сіңілердің ерекшелігі жайлы ресейлік британдық басылымдар жазды. Қазір қыздарға қатысты жоспар көп, алайда бірқатар жоба карантинге байланысты тоқтап тұр. Менеджердің айтуынша эпиджағдай тұрақталып, шекаралар ашылған жағдайда Қалағановтардың қос қызы жаһандық жобаларға қатыса бастайды. Демек, Әсел Қалағанова бағындырар шыңы әлі де алда. Айнұр Маратқызы, Бауыржан Ниязқұл, Әйгерім Иманбаева, арнайы Таңшолпан үшін Ақтаудан.